Есекті жамбастап алып, ары-бері лақтырып, мазақ еткен азамат Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданының Масақ ауылының 19 жастағы тұрғыны болып шықты. Күшін көрсетіп, төрт аяқты жануарды жерге алып орып, аяусыз қорлаған жігіттің әрекеті ғаламтор қолданушыларының наразылығын тудырған еді. Кіріс, кіріс, қазақша кіріс. Есекті қолымен көтеріп, үш рет жерге алып ұрған жігіт өзісін мақтан тұтқандай. Төрт аяқты жануарға тіпті қашуға мұрша бермеген жігіт ұялы телефонның камерасы алдында күшін көрсетіп мәз. Жануарды аяусыз қорлау бабымен қылмыстық іс қозғалып, енді есекті мазақ еткен азамат өзісіне жауап беретін болады. Ал төрт аяқты жануар аман деп хабарлайды тәртіп сақшылары. Сондай-ақ бейнежазбаға түсірген авторды табылды. Ол Алматыдағы оқу орындарының бірінің студенті болып шықты.